Облысы бойынша сатушы өкілімін және бұл кітаптардың бағасы қолжетімді, өте арзан бағада. Енді сіздерге мынадай мектептеріңізге шағын да болса, енді аз болса да, кішкентай болса да, шын ниетіммен сіздерге әкеліп тұрған сыйлығым бар. Бұл құндылықтар қалтасы деп аталады. Бұл құндылықтар қалтасының ішінде кезінде анау Әлихан атамыз, енді түбі біздерге мына большевиктер билік бермейтін түрі бар, өз алдымызға ел болғызбайтын түрі бар. Не болса да енді артта келетін ұрпақтың ертең күні туар, жарық күнге шығар. Соған біз мынау шетелдің көркем әдебиеттерін аударып кетейік деп Алаш қайраткерлеріне хат жазған екен. Бір жылдың ішінде 200 кітапты аударып біздерге қалдырып кеткен екен. Соны қазір отбасы хрестоматиясы архивтен тауып алып, енді бұрын латын қарпінде болды, қазір енді кириллицаға ауыстырып, қайтадан редакторлық жұмыстарын жүргізіп, қарапайым, көркем, жатық тілде жазып, қазір 13 кітап шығып тұр. Осы қалтаның ішінде 13 кітап бар. Сол енді мектебіміздің кітапханасының сөресінен орын алып, мына әріптестеріміз бар, басқа да оқушыларымыз бар, осы кітаптармен көп көп рахмет. Мектеп басшысына табыс етейін.